Мен Бекенова Тәттігүл Құндызбекқызы, Павлодар облысы Ақсу қаласындағы нөмір 4 орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәндерінің мұғалімімін. «Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға», – деп қазақтың ұлы ақыны Абай атамыз айтқандай, мұғалімнің берген білімі, тәлім тәрбиесі мен өнегесі – шәкіртінің болашақ азығы. Яғни мұғалімнің ең негізгі жұмысы – оқушыларға сапалы білім беру. Сондықтан қазіргі заман талабына сай сапалы білім беру үшін мен жаңашыл мұғалім ретінде интерактивті технологияларды, сандық технологияларды, білім платформаларды оқу үрдісінде қолданамын. Осы орайда Білім платформасын пайдалану мұғалімге де, оқушыға да қолайлы және таптырмас оқу құралы екенін айтқым келеді. Сонымен қатар қазақ тілінен білімді меңгеруде осы платформада жүйелеп және деңгей бойынша берілген тілдік дағдыларға – тыңдалым, оқылым, жазылым мен айтылымға ерекше назар аударылған.